Быйыл 8-ші наурыз мерекесі бейсенбі күнге тура келеді. 9-ші наурыздағы жұмыс күні Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен 3-ші наурыз сенбіде өткізіледі. Осылайша қазақстандықтар 8-ші наурыздан 11-не дейін 4 күн қатарынан демалады. Бұл 5 күндік еңбек аптасымен жұмыс істейтіндерге қатысты. Қазақстан Республикасы Еңбек кодексі 85-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес, мереке күндері жұмыс уақытын тиімді пайдалану мақсатында үкімет демалыс күндерін басқа жұмыс күндеріне өткізуге құқылы. Наурыздың 21-нен 23-ні дейін, яғни сәрсенбі, бейсенбі, жұма күндері елімізде наурыз мейрамы тойланады. Демек, қазақстандықтар ол аптада қатарынан 5 күн демалатын болады. Жалпы 4-ті, 17-сі, 18-сі және 31-ші наурыздағы демалыс күндерін қоса есептегенде халқымыз көктемнің алғашқы айында 13 күн демалады. Марина Сахарова, Ертіс-Информ.